7 миллион теңгеге менторстводағы шәкіртім Бекжан мырза терезе орнату деген тендер ұтып алды. Бірақ бұл қалай басталды, бәрін басынан бастап айтып берейін, иә. Бекжан мырза алғашында групповой сабаққа қатысты, кейін ары қарай менторствоға жазылып, бір жеке жұмыс жасап кеттік. Алматыда жүргенде күнде осылай кездесетінбіз, жеке сұрақтарын қояды Бекжан мырза. Бірақ товардың тендеріне қатысып жүрген, работаны білмейді, сметаны білмейді, маржа көп екенін біледі. Бірақ сосын мен барлық фишкаларын үйреттім және өзім керек болса, өзім есептеп, қалай есептеу керек екенін көрсетіп, даже кейбір тендерлерді өзім беріп отырдым. Соның арқасында Қарағанды облысы білім басқармасының 14 миллион 700 мыңдық тендерді, мектептің терезесін ауыстыру дегенде, 6 миллион 200 мың теңгеге ұтып алдық. Расходы 5 миллион 100 мың теңге болды. Қарағанды облысы, отдел образования Абайского района, победитель дейді. 7 миллион теңгеге договор келіп тұр, бірақ біз бұл тендерді 6 миллион 250 мыңға ұтып алған. Действует деп тұр дәл қазір, запрос ценовой.